Тәубе, төтенше жағдай бітті десе де, ел жүрегі әлі көпті. Індет әр жерден бір бой көрсетіп жатыр. Таза деген Талдықорғанға да жетті. Дәрігерлер күресіп жатыр. Қырқына шыдадық, біріне шыдалық. Қауіп біртіндеп, төмендеп барады. Амандықтарыңызды тілеймін аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тәрі. Төтенше жағдай бітті. Ендігі мақсат елдегі экономикалық өсімді қайта қалпына келтіру. Президент үкіметке 7 түрлі тапсырма берді. Қимылдаған қыр асады. Әкімдіктер дағдарысқа қарсы шараларды іске асыруға көшті. Талдықорғанда коронавирус жұқтырғандар тіркелді. Қалада санитарлық қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Көп біріксе бітіреді. Жетісулықтар Мақтарал ауданына 260 тонна гуманитарлық көмек жеткізді. Шекара шебі бекіп жатыр. Нарынқолда тұрғын үй құрылысы қызу. Елімізде отбасы банкі құрылады. Президент 5-10-20 тұрғын үй бағдарламасын ұсынды. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 жол үстінде. Алматы облысында 23 мың жұмыс орны құрылады. Отан отбасынан басталады. 15 мамыр Қазақстанда отбасы күні. Бірлік білекте емес жүректе. Текелілік студент суға аққан 3 жасар бүлдіршінді құтқарып қалды. Аман саулығымызға алдымен өзіміз жауаптымыз. Үйде болыңыздар. Жаман айтпай жақсы жоқ. Індеттің екінші кезеңі басталып кетуі мүмкін. Аптада ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев айтты. 57 күнде төтенше жағдайды алды. Айтуынша індетті жеңуге үкімет те бар күшін салды. Қауіпті кезеңде халықты қолдау үшін 500-ге жуық шешім қабылдапты. Індеттен аса үлкен шығындарсыз шығуымызға себеп. Сақтанғанды сақтайды, карантиндік шектеулер толық алынған жоқ, біртіндеп шешіледі. Коронавирустен әлі де қорғана тұру шарт. Індеттің екінші кезеңі басталып кетуі мүмкін. Соңғы екі ай еліміз үшін оңай болған жоқ. Дағдарыс әлі толық еңсерілмей тұр. Дегенмен, індеттің шарықтау шегінен өттік. Бүкіл еліміздегі төтенше жағдай режимі аяқталды. Алайда, кейбір аймақтарда дерттің таралуы бәсендемей отыр. Індет толығымен жойылып кеткен жоқ. Пандемия халықтың денсаулығына әлі де қауіпті. Сондықтан, карантиндік шектеулер әр өңірдегі жағдайдың жақсаруына қарай біртіндеп алынады. Жұрттың көбі әлі де үйде отыра тұрғаны дұрыс болар еді. Бұл ең алдымен адамдардың қауіпсіздігіне байланысты мәселе. Жұмыс орнында әлеуметтік, ара қашықтық және қатаң санитарлық режим сақталуы қажет. Індеттің екінші кезеңі басталып кетуі мүмкін. Сондықтан өзіміздің аман саулығымызға ең алдымен өзіміз жауапты болуымыз керек. Біз күрделі кезеңді бастан өткерудеміз. Халқымыздың бекем бірлігі бәрімізге күш-қуат береді. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Біз бұған дейін талай сынақтан сүрінбей өттік, бұл қиындықты да еңсереміз деп сенемін. Төтенше жағдай бітті. Төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссияда жұмысын тоқтатты. Енді қайта құрылады. Жаңа құрам, жаңа мақсат. Экономикалық өсімді қалпына келтіру өтейіз. Пандемия пәле болды. Әлемдік рецессияға келді. Ұзаққа созылатын дағдарысқа ұласуы мүмкін. Дүние жүзінде 400 миллионнан аса кәсіпорын банкрот алдында тұр. Сарапшылар жаһан экономикасы соңғы 100 жылда болмаған деңгейге түседі деп жатыр. Мемлекеттер тығырықтан шығудың жолын қарастырып әлек. Қазақстанда қарап жатқан жоқ. Президент алғашқы 7 міндетті атады. Экономикалық өсімді қайта қалпына келтіру үшін Қазақстан экономикасының өзін-өзі қамту деңгейін көтеру керек. Екіншісі, жұмыспен қамтудың жол картасын тиімді жүзеге асыру. Үшіншісі, қолжетімді тұрғын үй құрылысын дамыту. Төртіншісі, жалақы мен кіріс түрлеріне үдемелі өлшем енгізу. Бесіншісі, ұлттық бизнесті қолдау. Алтыншысы, шетел капиталы үшін бәсекелестікті арттыру. Жетіншісі,
форс-мажор. Бірінші қазанға дейін заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлерге банкроттық рәсімдерді тоқтату. Үкімет жеті міндет аясында экономикалық өсімді қайта қалпына келтіру жөнінде кешенді жоспар әзірлеп жатыр. Жуық арада бекітіледі. Төтенше жағдайдағы бір жарымай экономикаға біраз әсер етті. Сауда-саттық саябырсыда импорт-экспорт тоқтады. Десе де алғашқы қаңтар-ақпандағы өсім оң динамикасын сақтады. Өңдеу өнеркәсібінде 7%, тау-кен өнеркәсібінде 6%, құрылыста 5,15%-ды құрады. Экономикалық өсімді қалпына келтіру үшін үкімет кешенді жоспар әзірледі. Кәсіпкерлерге салықтық жеңілдік, ынталандыру мен отандық тауарларды өткізуге кепілдік беру тетіктері қарастырылып отыр. Қолдау бойынша шаралар талқыланды. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша әзірленген шаралардың негізінде осы жылдың соңына дейін экономикалық өсуді қалпына келтіру жөніндегі кешенді жоспар әзірленді. Ұлттық экономика министрлігіне премьер-министр кеңсесімен бірлесіп, осы кешенді жоспарды келесі отырысқа шығаруды тапсырамын. Әкімдіктер қызметтер көрсету секторын қалпына келтіру бойынша нақты шаралар қабылдау қажет. Жалпы алдағы кезеңдегі басым міндет экономиканы өзін-өзін қамтамасыз етуін. Үкімет басшысы тапсырмасынан соң дамудың кешенді шарасын Алматы облысы талқылады. Облыс әкімі аудан қала басшыларымен онлайн байланысқа шығып, атқарылуы тиіс жұмыстарды таныстырды. Кезек күттірмес бірі жұмыспен қамтудың жол картасы. Бастаманы іске асыруда жетісулықтар аса белсенді. Амандық Баталовтың тікелей бақылауында жол картасы мен бүгінге дейін 1700-ге жуық адам еңбекпен қамтылып үлгерді. 977 объектінің бүгінгі таңғы 652-сінің уже договорға шартқа отырды амандығылар. 308 конкурс қазір итогы шығады, 17 ғана конкурс жарайланбаған. Сондықтан уже жұмысқа тұрғызы басталды, 1673 адам жұмысқа тұрғызды. Планнан ол жоспардан 16%. Өңірде карантин шаралары біртіндеп жеңілдетіліп жатыр. Талдықорғандағы 400-ден аса нысанның жұмысы қайта жанданды. Банк, сән салондары, дүкендер. Уақытша үзілістен кейін іске қосылған барлық мекемеде санитарлық талап қатаң сақталуы тиіс. Әкім бас санитарға қадағалауды күшейтуді тапсырды. Аудандарға артық бақылау бекеттерін алып тастауға пәрмен берді. Сегодня до конца дня отрегулировать. Артық бақылау бекеттері болмауы тиіс, алып тастау керек. Халық онсызда карантиннен шаршады. Ары-бері жүріп тұрыс, тек рұқсат қағазымен ғана. Бүгін кешке дейін ретке келтіруді тапсырамын. Енді Талдықорған, Нұр-Сұлтан, Шарал рейстері ашылды. Сақтық шараларын екесе атқаруымыз қажет. Ұшып келушілердің барлығын тексеріп, температура болса дереу оқшаулауға алынсын. Апта басында елде төтенше жағдай алынды. Нәтижесінде тағы бір топ нысандардың жұмысы қайта жанданды. Сән салондары, азық түлік емес дүкендері мен саябақтар ашылды. Әйткенмен бұл қауіп толығымен сейілді деген сөз емес. Әлі де болса көпшілік жиналған жерде бетперде тағып жүру қалыпты жағдайға айналуы тиіс. Қызмет көрсету мекемелерінде санитарлық режимді қатаң сақтауда маңызды. Кәмшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Алматы әуежайы сатылды. Естіп білдіңіздер, алаңдап жүрдіңіздер. Шешім төркіні игі. Қайта жөндеуден өтпек. Ел президенті біледі. Нысан көп ұзамай Орталық Азия аймағындағы ірі авиациялық хабқа айналады дегенге толық сенеді. Аптада уақыт бөлді, бүгінгі жайын көрді. Жаңа терминал жобасымен танысты. Құны 150 миллион евро, аумағы 55 мың шаршы метр болады. Инвесторлар айтуынша, болашақта ең жоғары санатты ұшақтар да қонады. Жылына 6 миллион жолаушыға қызмет көрсетпек. Құрылысқа жауапты ТАФ Аэропорт Холдинг компаниясы 2022 жылдың 2-90-ында аяқтауды жоспарлап отыр. Әуе қатынасы жанданды. 11 мамыр күні Талдықорған әуежайына Нұр-Сұлтаннан алғашқы ұшақ келіп қонды. Ұзақ карантиннің әсері. Бірінші рейске тек 6 адам билет алыпты. Естеріңізге сала кетелік, Жетісу әуе компаниясы төтенше жағдайға байланысты 31 сәуірде жұмысын уақытша тоқтатқан болатын. Аптада президент жарлығына сәйкес әуе қатынасы қайта жаңғырды. Енді Нұр-Сұлтан, Талдықорған, Нұр-Сұлтан бағытындағы ұшақ әдеттегідей күніне бір рет қатынайтын болады. 13 мамырдан Талдықорған Шарал әуе рейсі де іске қосылды. Мадина Берікқызын тыңдалық.
Талдықорған әуежайында бір жарым айдан кейін тіршілік жанданды. Жолаушылар тіркелу үшін 2 сағат бұрын ерте келген. Мекеме қызметкерлері де оларға санитарлық талаптарды түсіндіріп жатыр. Құжат толтыру кезінде арақашықтық сақталу қажет. Еліміздің бас санитар дәрігері бекіткен қаулыға сәйкес жолаушылар вирусқа тест тапсырмайды. Бірақ мамандар тұрғындардың дене қызуын өлшейді. Сауалнама толтырып, жеке қорғаныс құралдарын түгендеуге құқылы. Осы процестен кейін ғана ұшаққа отырғызылады. Біз қазір L410 ұшағымен Талдықорғаннан Үшаралға бет алдық. Онда барлық санитарлық талаптар сақталған. Яғни жолаушылар барлық бетпердемен және олардың арақашықтары сақталған. Онда 15 жолаушы бар. Бұл әуе рейсі 1 сәуірде тоқтаған. Салдарынан тұрғындар діттеген жерлеріне жете алмай қалды. Әуе көлік қатынасының шектелуіне байланысты бірі үйіне, екіншісі жақын туыстарына бара алмапты. Енді 12 мамырдан бастап қайта жанданған Талдықорған-Шарал-Талдықорған әуе қатынасы көпшілікті қуантты. Бір қайын сіңлім қайтыс болып соған Покрынға келе жатыр ма жоқ та справкаменен немен әзірде жіберді. Сонымен шықтым. Талдықорғанға келгеннен кейін самолет бар дегеннен кейін енді жол жаман. Самолетке билет алып ұшып келдік, жақсы ұшып келдік. Талдықорғанда тұрамын, балашағаммен. Ұшарда бізді температурамыз тексерді, маскамыз бар жоғын тексерді. Контрольден жаңағы жақсы өттік. Үшаралға кешеме келдім, 2 қызыммен. Карантиннен бер қарай әкешемді көрмегелі жарты жылдай болды. Әкешеме келдім. Шарал әуежайында жолаушылар медициналық бақылаудан өтеді. Мұнда да санитарлық талаптар қатаң қадағаланады. Айта кетейік, қазір әуе жол ақысы 8000 теңге. Мамандардың айтуынша, билеттер бір күн бұрын сатылып жатыр. Күніне бір рет қана қатынайтын ұшаққа сұраныс жоғары. Бұл мәселе көп ұзамай шешіледі, дейді жауаптылар. Мұндан бөлек басқа да әуе рейстері кезең-кезеңмен іске қосылмақ. Билеттер тапшылығы болса, біз күніне 2-3 рейсті дополнительно қосып, ары қарай береміз. 25-ден бастап Нұр-Султан, Үшарал, Нұр-Султан, Алматы, Үшарал, Алматы рейсі күнде аптасына 7 рет шот. Конкурс бойынша ұтып алған авиакомпания Скат, CRJ-200 деген самолет шот, 50 орындық. Жалпы Алакөл ауданы туристерді қабылдауға дайындалып жатыр. Былтыр аймаққа 1 200 000 демалушы келген. Оның 18 000-ы ұшақпен қатынаған. Биыл ел амандығын берсе, 1,5 миллион адам келеді деп күтілуде. Ол үшін қазір аудан әкімі қолдауымен Шарал аэропортында жеңіл жөндеу жүргізіліп жатыр. Болашақта ірі ұшақтарды қабылдамақ. Мұнан бөлек Алматы-Өскемен, Шарал-Достық бағытындағы тасжол құрылысы қарқынды. Алакөл ауданынан 333 шақырым өтеді. Бүгінде оның 27% дайын, дейді жауаптылар. Сонымен қатар демалыс маусымы басталысымен 264 демалыс орны туристерді қабылдамақ ниетте. Мадина Берікқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Жағымды жаңалық, 15 мамырдан елдегі темір жол кассалары да ашылды. Ел ішіндегі пойыздар қозғалысына рұқсат. 1 маусымнан 54 бағытта, 10 маусымнан қосымша тағы 10 бағытта темір жол қатынасы жанданады. Қазір барлық бағыттардағы пойыздар вагондары залалсыздандырылып, желдеткіш жүйелері тексертіліп жатыр. Жауаптылар вокзалдар мен пойыздарда санитарлық сақтық шараларын күшейтуге дайындық үстінде. Вход в здание вокзала. Вокзал ғимаратына тек билеті бар жолаушылар кіргізіледі. Вокзалдың қауіпсіздік қызметі кіреберісте барлық адамның дене қызуын тексереді. Пойыз бригадалары қызметкерлері жүру алдында дене температурасын өлшей отырып медициналық тексеруден өтеді. Пойыздарда дезинфекциялық режимді күшейту маңызды талаптардың бірі болады. Мұнымен қоса пойыз бригадалары қызметкерлер маскамен жүруі керек. Вагондар арасында жолаушылардың қозғалысына шектеу енгізіледі. Жамағат мешіттерді сағынғалы қашан. Қуанта кетелік, 18 мамырдан Алла үйлерінің де есігі ашылады. Азаматтарға жеке құлшылық жасап, Құран оқытып, неке қидыруға рұқсат. Мешітке келушілер ортақ қауіпсіздік үшін маска мен резенке қолғап киюлері шарт. 1,5 метр арақашықтық сақтап, 15 минуттан артық отырмаулары тиіс. Ескерте кететін жайт, мешіттер бар жерде бірдей ашыла бермейді. Шешім індет көрсеткіштеріне қарай жергілікті жедел штабтың қаулысына сәйкес қабылданады. Атап өтерлігі, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы биыл қадыр түнінде әр мұсылман отбасы өз үйінде қарсы алғаны абзал деген ұйғарымға келді. Осы ретте биыл қадыр түні мамыр айының 19-нан 20-сына қараған түнінге сәйкес келіп отыр.
Бұл түнді үйде қарсалу қажеттігін баса айтқым келеді. Мешіттеріміз ашылғанмен тек қана күндізгі уақытта таңғы сағат 7-ден кешкі сағат 8-ге дейін Алла қаласа ашық болады. Жоғарыда атап өткенімдей, елімізде төтенше жағдай мерзімі аяқталғанымен жұқпалы індеттің қаупі толық сейілген жоқ. Талдықорған таза-таза деп келдік. Өзімізде, өзгелерде. Көз тиді ме, сөз тиді ме? Аптада індет облыс орталығына да жетті. Алғашқы күндерден 7 адам тіркелді. Көбеймегей, көп тілеуі бұл. Таралуының алдын алу шаралары күшейтіліп жатыр. Қалғаны өз қолымызда. Үйде болалық. Бүгінге дейін індет келмеген бір қала Талдықорған еді. Бейсенбіде коронавирустен таза қала тізімінен шығып қалды. 14 мамыр күні алғашқы науқас тіркелді. COVID-19-дың жаңа дерегін тіркеген тәртіп сақшысы. Анықталған күні-ақ Еңбекшіқазақ аудандық ауруханасына жеткізілді. Жағдайы тұрақты. 155 адаммен қарым-қатынаста болған. Барлығы да жаппай оқшауланып, қан талдамалары алынды. Алғашқы легі таза шығып еді. Араға бір күн салып, араларындағы 6 адамнан вирус анықталды. Шыққан 6 адамның үшеуі оның туысқандары. Яғни біз дер кезінде алғашқы адамды оқшаулап, оның жақын байланыста болған азаматтарында бірге оқшауладық. Соның арқасында біз арғырай індеттің таралуына жол бермейміз. Қалада індет ошағы ретінде көпқабатты 2 және 1 жеке тұрғын үй секторы карантинге алынды. Олар Достық шағын ауданымен мына біз тұрған Қаблиса, Жырау және Сланов көшелерінде орналасқан. Аталған мекенжайлар бойынша тұрғындарға 29 мамырға дейін сыртқа шығуға тыйым салынады. Ал азық-түлік, дәрі-дәрмек сынды қажеттіліктер бойынша жергілікті әкімдік қамтамасыз етпек. Жалпы күшейтілген бұл шара азаматтардың өз қауіпсіздіктері үшін. Жалпы ертеңнен бастап қалада карантинді жеңілдетудің кезекті кезеңі іске қосылуы тиіс. Азық-түлік емес дүкендерді 30 адамға дейін шектеумен кафелерді, мешіттерді ашу жоспарда. Азық-түлікті, азық-түлік емес бәр базарларды, сонген жәнегі ашық түрдегі дәмханаларды, асханаларды 30 адамға дейін. Сонан кейін және кезекші балабақшалар ашылатын болады. Мына Талдықорғанда карантин жаппаймыз, бірақ егер эпидемиологиялық жағдай өршіп жатса, бұл ондай неге карантинге баруға тура келетін болады. Төтенше жағдай алынған күннен қалада қоғамдық көліктер қызметке қайта кірісті. 26 бағытта қатынайтын автобустардың 50% жүріп жатыр. Тұрғындарға да үйден емін-еркін шығуға, саябақта қыдыруға рұқсат берілді. Алайда жалпы елде індеттің таралуы бәсеңдегенімен бізге әлі де сақтану қажет. Арқаны кеңге салып, сауық құруға сәлерте, аса қажеттілік болмаса үйде отыра тұрыңыз. Өзіңіздің де, өзгенің де қауіпсіздігі үшін. Камшат Мұхамеджан, Нұрбек Жұрынбай, Жетісу арнасы, арнайы Апташын. Қайыр қылсаң бүтін қыл. Жетісулықтар су тасқынынан зардап шеккен мақтааралдықтарға бірден 260 тонна гуманитарлық көмек жөнелтті. Бұл басы. Бас аяғы 15 көлік, азық-түлік және құрылыс материалдары. Оған қоса қиналып жатқан ағайынға жәрдемдессін деп 20 ерікті жасты және жіберіп алды. Алматы облысының әкімі Амандық Баталовтың айтуынша, бұл жүйелі көмектің басы ғана. Су шайған 5 ауыл қалпына келгенше қолдаймыз деп отыр. Бұл Алматы облысынан аттанған 15 көлік сәрсенбінің сәтіне мақтаралға аман жетті. Жетісулықтар аманаты. Түп-түгел тиген қалпында сапалы жеткізді. 260 тонна, 120 тоннасы Ашқұрсақ ағайынға азық-түлік, 140 тоннасы үй құрылысына қажетті материалдар гуманитарлық қоймаға түсіріп берді. Атап өтерлігі нысанда камералар орнатылыпты. Келіп жатқан дүниенің қолды болмауына кепіл. Жетісу еріктілері Мақтарал ауылына келіп осылай барынша халыққа көмектесіп жатырмыз. Енді бір жеті бойы осы ауыр жұмыс болсын, жеңіл жұмыс болсын, бас қасында жүретін боламыз. Көмек керуенін Түркістан облысы арнайы штабының өкілдері қарсы алды. Тауарларды жазып сызып, қабылдап алды. Ел аймақтарынан көмек үзіксіз келе бастапты. Ең қомақтысы әзірге Алматы облысынан риза болысып жатыр. Қиын қыстау кезінде Алматы облыс әкімдігіне ұйымдастыруменен келіп отқан мынау ұйымдастырып қолдаумен келіп отқан мынау 300-ге жуық тоннасы
әкеп отыр. Жалпы Жетісу жұртына алғыс айтамыз. Халқымыздың атынан Құдай қаласа осыны қиын қыстау кезде қолдау көрсет, бізді қолдап отқанына мыңда-мың алғыс. Тас түскен жеріне ауыр, Амандық бата алып жақсы біледі мұны. Қызылағаш апаты ұмытыла қойған жоқ. Сондықтан суға кеткен бес ауыл қалпына келтірілгенше қолдап отыруға шешім қабылдапты. Негізінен құрылыс материалдарымен қарайласпақ. Қазір аудан орталығы Мырзакентте 500 үйдің құрылысы басталды. Оған қоса мектептер, балабақшалар мен фельдшерлік пункттер бой көтермек. Міне көріп тұрғандарыңыздай, бұрын бос жатқан мына алқап енді жаңа шағын ауданға айналады. Яғни су тасқынынан зардап шеккен мыңнан астам отбасының 500-і мұнда енді қоныс тойын тойлайтын болады. Жалпы мұнда әлеуметтік нысандар, балабақшалар мен мектептер бой көтеретін болады. Біріккен бітіреді. Мақтаралдағы шағынаудан іргетасын қазақ-өзбек елдерінің премьер-министрлері бастап берген еді. Алашапанда ағайын айыбынан ақталғандай, 42 арнайы техника 200 адам жіберіпті. Жетісулықтар көмегі де дер кезінде. Құрылысына басталған шақта жетті. 20 ерікті қоса барған еді. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек көріп, жалынды жастарға алғысын айтты. Жалпы мақтаралдықтар қиын сәтте болысқан әрбір адамға алғыстарын жаудыруда. Жалпы қазір қанша сол екі айға жететін тамақ бар ма? Жоқ, 600 тонна қазір келді. Былтыр қарсыға қарағанда қазір бері келіп отқан тауардың көлемі тіптен көп. Иә, бірден жақсы ұйымдастырды. Иә, бірден жақсы ұйымдастырды. Арыста болды, кіші қылды. Көп, иә, тіптен көп болып отыр. Сол себепті біздің есебіміз, жігіттермен бірге есептесіп жатырмыз. Яғни тамыздың 15-і жартысына дейін. Бәрі әділ жоспар бойынша таратылады, адамдар береді. Мен халықпен кездестім, бес ауылдың бәрі рахмет айтып жатыр. Тамағымыз тоқ, балалармен кездестім. Еріктілер штабының жұмысын жандандыру үшін қатарымызға Алматы облысының жастары, жас отандықтар, белсенділер келіп қосылып отыр. Олардың бір апта бізбен болам дегені бізді өте қуантады. Мұндағы жұмыс толассыз күнде жалғасуда. Күнде келетін осында көріп тұрғандарыңыздар әр өңірден кемінде 50 тонна, 100 тонна жүк түсіреді. Қазіргі сол жұмыстарды атқарса, ертең халықпен жекелей жұмыстар, осал топтармен жұмыстарды атқару, одан кейінгі құрылыс жұмыстарына да белсенді атсалысу қарастырылған. Келіп жатқан алматылықтарға үлкен алғысымызды білдіреміз. Естеріңізге сала кетелік, 1 мамырда Өзбекстан Сардоба су қоймасы жарылып, жөңкілген су Қазақстаннан бірақ шыққан болатын. Түркістан облысы бойынша 31 мыңнан аса адам эвакуацияланды. Мақтарал ауданындағы Жаңа Тұрмыс, Фирдоуси, Жеңіс, Өргебас, Достық атты 5 ауыл су құрсауында қалды. 1030 тұрғын үй зақымданды. Президент пәрменімен апат салдарын жою жұмыстары жүріп жатыр. Арнайы қор құрылып, 117 миллион теңгеден аса қаржы түсті. Ол тұрғындар шығындарын өтеуге жұмсалмақ. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Біз біргеміз! Елана Серікбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Түркістан облысынан. Не айтары бар? Кібісе жылы кіргелі жайсыз болып ақтыр. Санамаламай-ақ қоялық, өзімен кетсін. Көктемде көңілсіз болды. Көлкіген судан зардап шеккендер бар. Мақтаралға селбесіп жатқанда Түркістан облысында тағы да екі аудан жұрты жауын суынан запа шекті. Көп болып көмектесіп жатыр. Алматы облысы да табиғи және техногендік сипаттағы қаупі көп аймақ. Тиісінше шұғыл әрекет ету күштері сақадай сай тұр. Тәуба, бүгінге жағдай тұрақты. Ежедневно проводится мониторинг предоставлением информации. Алдын алу жұмыстарының және қыстың жылы болуына байланысты су басу қаупі болған жоқ. Күнделікті екі уақыт жағдай бақыланып, ақпарат түсіп тұрады. Облыс бойынша 407 гидротехникалық нысан бар. Оның 76-сы су қоймасы, 117 тоған және 21 бөгет пен 35 су торабы. Сонымен қатар 158 магистралды канал штатты түрде жұмыс істеп тұр. Барлығы бақылауда. Су тіршілік көзі. Алматы облысында ирригация жүйесін қалпына келтіру басты басымдықтардың бірі. Үлкен Алматы каналы гидро нысан ірі. Былтырдан арнасына кешенді тазалау жұмыстары жүрді. Нәтижесі диқандарды қуантып жатыр. Су сап жатқан 8,5 мың гектар егіс алқабына су барыпты. Шелек өңірі тастақты шөлейт болып келеді. Сондықтан оралып өсетін егінмен төгіліп пісетін жел жемісін бөлдір қайнарсыз елестету мүмкін емес. Сонау тоқырау жылдары каналдың біраз бөлігі бүлініп, ішкі арықтар қараусыз қалды. Ал аймақтағы кетпен күрек арқалаған диқандар қаңсыған жердің таңдайына тамызар тіршілік нәріне зәру болды. Десе де өткен жылы үлкен Алматы каналы су шаруашылығы ұжымы кешенді бастама бастады. Арнайы техника сатып алып, каналдың бүлінген жерлерін бүтіндеп, ішкі арықтарды тазартты. Нәтиже мына көріп отырғандарыңыздай. Бұл үлкен Алматы каналының Байсейіт бөлімшесі.
дал қазір арнада секундына 27 текшеметр су ағып жатыр. Бұл сулар Бәйзейт, Сөгеті және Масақ ауылдарындағы шаруашылық алқаптарына толықтай жеткілікті. 19-ға дейін 12300 гектардай суармал жерге су берілетін шаруа қожалықтарына. Қазіргі таңда 2019 жылдан бастап на каналдарды, Шамшудин каналдарын, Байсейіт каналдарын тазалап, жақсылап, ремонттап, ерілмей жатқан жерлердің барлығы көбі игеріліп, Шелек өңір бойынша 2600 гектардай жер игеріліп, іске қосылды. Жылына Шелек аймағына 250 миллион текше метрден аса су қажет. Жаңбырлатып суару қондырғылары болмағандықтан жіберілген судың жартысына жуығы далаға кетеді дейді мамандар. Бұған қоса ішкі арықтардың қараусыз қалуы салдарынан осы өңірде 7000 гектардан аса алқапқа тіршілік нәрі жетпей қалған. Яғни диқандар осынау даладан алар күл көсір өнімнен қағылған. Десе де өткен жылы ішкі арықтар аршылып 77 жерден тоспа мен 54 су өлшеуіш құралдары қойылды. Нәтижеде аталмыш канал өз қуаттылығын бейіл толықтай пайда қасырды. Тіпті су шаруашылығы мамандары егістіктен асқан сарқынды суды жинап, қайта пайдалануға көшкенін айтады. Су жеткізу жүйелері істен шықпаған. Сол су жүйелерін істен шыққан каналдардың барлығын 258 километр ішкі каналдардың барын өз күшімізменен тазалап су жеткіздік. Қазіргі таңда бейіл 7800 гектарға тағы да қосымша су береміз деп отырмыз. 1983 жылы салынған Қонаев каналы ірі гидротехникалық құрылым. Каналдың жалпы ұзындығы 168 шақырым, оның 49 шақырымы Алматы қаласының теңгерімінде. Су шаруашылығы мамандары тек ішкі арықтар ғана емес, үлкен каналдың да кейбір сыр берген тұстарына да үнемі жөндеу жұмыстарын жүргізіп отырады. Соның бірі үлкен Алматы каналының Таусүгір бөлімшесіндегі 131-ші бекеті. Қызылжарық ауылынан Бәйдібек биге дейін 10 елді мекендегі 15 мың гектар алқапқа су жеткізеді. 47 текше метр су жүрген кезде каналда су шыға бастайды. Сонда мына 3 жылдан бері қарай бұл жерде жай ремонт жағы жүргізіліп жатады. Бетондап, астына жаңағы лай айдап, батпақ айдап. Қазіргі кезде міне нені арым сеткін тоқып, бетон құйып жұмыстары 200 метр жерге. Жұмыстар істеліп жатыр. Екі күнде Алла бұйырса бітеміз. Сол шаруалардан сұраныс түскеннен бастап 15 мамырдан бастап уже су бере бастаймыз. Түптеп келгенде адамды жер ана асырайды. Ал аптапта жатқан топырақ шөлдемеуі тиіс. Қара жерді қараусыз қалдырсаңыз, қамбаңыздың бос қалары анық. Жауаптылар білек сыбана кіріскен осы игі бастаманың арқасында диқандардың жүзінде де қан ойнап, даланың беті жіпсіп тұр. Мен өзіме тиесілі 9 гектар жерім бар. 20 жылдан бері тазаланбаған канал тазаланды. Жақсы, мынау әзір бұрынғыдан да көп алға нелі бар. Егістікке де су қаратын адамымыз да әйтеуір қиналмай су қарады. Малбай ауылында 3252 гектар суармалы егістігіміз бар. Ол жерде 448 шаруа қожалығы, бір ауыл шаруашылық кооперативі, екі жауапкершілік серіктестік бар. Ол кейін кезде бұрын біз осы жердің 80%-на жақын әрең деген сұрады. Неге десеңіз арықтар тазаланбаған, су жетпейтін. Қазір кейінгі уақытта былтырдан берсеп арықтарымыз, каналдарымыз түгел тазаланды. Оның ішінде Малбай 1, Малбай 2 көктерек болып 132 гектар арық түгел тазаланды. Осынау Еңбекшіқазақ ауданындағы 55 мың гектар алқаптың таңдайын жібітіп жатқан тіршілік нәрі Бартоғай су қоймасынан келеді. Қойма қорын Шелек өзені толықтырады. Ал бөгеттің қауіпсіздігі туралы сөз қозғар болсақ, бұл Бартоғай су қоймасындағы тоспа. Тоспаның үстіңгі енінің қалыңдығы 25 метр, астыңғы тағаны 370 метрді құрайды. Ал оның екі басының ұзындығы да дәл сондай 370 метр. 2016 жылы техникалық жөндеуден өткен мамандардың айтуынша, бұл тоспада қазір ешқандай ақау жоқ, судың да деңгейі қалыпты нормада тұр. Бартоғай су қоймасындағы бөгеттің жалпы техникалық жағдайы бүгінгі күнге өте жақсы деп айтуға болады. Неге десеңіз, күнделікті тексеріліп, күнделікті қадағаланып тұр. Бүгінгі күнге Бартоғай қоймасында 269 миллион текше метр су жиналып, 17,5 текше метр су құйылып келіп жатыр. Тасталынып жатқан судың көлемі 52 текше метр су. Ешқандай қауіп, ақау техникалық жағынан бәрі бұл жерде өте жақсы тексерілсе, сондықтан да ешқандай қауіп жоқ деп айта аламыз.
Жалпы Бартоғай су қоймасының сиымдылығы 320 миллион текше метр. Ал күтпеген жағдайда су деңгейі көтерілер болса, артық су мына үлкен қазандыққа өздігінен келіп құйылады. Десе де мұндағылар осы жылы аталмыш бөгеттің техникалық қауіпсіздігін арнайы мамандар шақырып, бір мәрте кешенді тексеруден өткіземіз деп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Карантин кедерге емес, Райымбек ауданында құрылыс қызып тұр. Нарынқолдың іргесі кеңіп жатыр. Көз қуантып, көңіл тоғайтып, 33 үй бой көтерді. 75%-ға бітіпті. Тамызда қолданысқа беріледі. Таяуда тағы да 50 үйдің іргесі қаланбақ. Шекара шебі бекіп жатыр. Өткен жылдың соңында Нарынқолда 83 коммуналдық тұрғын үйдің құрылыс жобасы мақұлданып, 3 миллиард 400 миллион теңге қаржы қарастырылған. Мұнда мердігерлер 90 айында іс бастады. Бүгінде жұмыс еш кедергісіз қызып жүріп жатыр. Алғашқы екі кезең бойынша 33 тұрғын үйдің құрылысы толықтай аяқталуы тиіс. Бұл салынып жатқан 33 тұрғын үй 80, 90 және 100 шаршы метрден тұрады. Яғни бұл үйлер аз қамтылған отбасыларға, көп балалы аналарға, мемлекеттік қызметкерлерге, яғни дәрігерлер мен мұғалімдерге үлестіріледі. Демек, тамыз айында Нарынқолдық тұрғындар осы тұрғын үй кешенінде дүрілдетіп отырып, қоныс тойын тойлайтын болады. Бүгінде қос бірдей құрылыс компаниясы 33 үйдің құрылысын 70%-ға аяқтады. Қажетті материалдардың барлығы Алматы жақтан жеткізіледі. Дейтұрғанмен елде жарияланған карантин құрылысқа кедергі болып жатқан жоқ. Жұмыс кестеден кешікпеді. Межелі мерзімде соңына жетеді дейді аудан жауаптылары. Бұл жерде инженерно-коммуникациялық жаңағы жүйелермен су, жол, свет толығымен бөлінген қаражаттың құны 3 миллиард 400 миллион теңгені құрып отыр. Құрылыс материалдарының тапшылық бүгінгі күнде жоқ. Алматы қаласына жаңа Алматы маңындағы ауылдардан жаңа жергілікті құрылыс материалдарымен толығымен қамтамасыз етілген жұмыс. Жұмыс бір күнде тоқтаған жоқ. Жұмыс қарқынды жоғары деңгейде жүруде. Бұған қоса Нарынқолда ішкі істер бөлімінің қосалқы ғимараты салынып жатыр. Яғни бұл жерде уақытша ұстау изоляторы мен жаттығу залы бой көтереді. Сонымен қатар ұлттық қауіпсіздік комитетінің кеңсесіне жүргізілген күрделі жөндеу жұмыстары да соңына жеткен. Ал аудандық прокуратура мемлекеттік мекемесінің іргетасы тыңнан қаланды. Құрылысына 250 миллион теңге қаржы бөлінген. Шілде айының басында пайдалануға берілмек. 650 шаршы метр ғимарат. Осы толыққанды, былай айтқанда, абаттау жұмыстарымен толыққанды өткізіп береміз үйін айының аяғында. Қайта түлеген ауданның құрылыс саласында атқарылар шаруа бұлғана емес. Өңірдегі 32 әлеуметтік маңызды нысан қайта жөндеуден өтіп, заманға сай жаңғырады. Оған биыл республика бюджетінен 3 миллиард 200 миллион теңге қаржы қарастырылып отыр. 400 адам жұмыспен қамтылмақ. Оның ішінде білім саласы бойынша сейсмикалық күшейту мен көкірделі жұмыстарына 3 ғимарат, 2 ауылдың суымен қамтамасыз ету бойынша жұмыстар жүргізілетін болады. Нарынқол ауылының 9 үйінің абаттандыру жұмыстары, жаңа мектептердің жаңағы ішкі туалет жұмыстары, және де басқа ауыл арасындағы ішкі жұмыстарын орталы және ағымдағы өндеу жұмыстар жүргізілетін болады. Қара жолдың сапалы болуы қарапайым тұрғындардың тілегі. Шекаралы аймақта облыстық маңызы бар тас жолдардың бір қатарында орташа жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Айталық Қайнар Қақпақ Текес тас жолының 25 шақырымына асфальт төселуде. Оған 380 миллион теңге қаржы қарастырылған. Құрылысы келесі жылы аяқталады. Сондай-ақ 500 миллион теңге қаржымен Саржаз Қарасаз аралығындағы тас жолдың 24 шақырымы ретке келмек. Биыл тамыз айында пайдалануға беріледі. Ал аудан аумағындағы елді мекен жолдарын жөндеуге биыл 800 миллион теңге қаржы қарастырылып отыр. Жалпы ұзындығы 30 шақырым, ол жерге кіреді. Саржаз ауылдық округі, Саржаз ауылы, Қайнар ауылдық округі, Текес ауылдық округі бар, Сарбастау ауылдық округі бар, Сүмбе ауылдық округі бар, Қарасаз ауылдық округі бар, ол жерде жалпы 8 ауылдық округ. Жалпы ұзындығы 30 шақырым жер, 800 миллион теңге бюджеттен ақшасы қаралған. Қазіргі таңда жаңағы конкурсқа беріп, жаңағы мердігер анықтаудамыз. Осы алдағы аптада жұмыстары басталады. Биыл Аспантау аясындағы құрылыс жұмыстарының жалпы құны 6 миллиард 800 миллион теңгені құрап отыр. Қолға алған жобалар ойдағыдай жүзеге асса, қайта түлеп еңсе тіктеген Райымбек ауданында сүйіншілі жаңалық аз болмаса анық. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы.
Ақжолтай хабар, елімізде отбасы банкі құрылады. Президент пәрмені мақсат тұрғын үй есебін кезекке қою және баспана беру үрдісін бір орталықтан басқару. Азаматтар зейнетақы жинағының бір бөлігін баспана алуға пайдалана алады. Үкімет бұл тапсырма бойынша шешімін 1 шілдеге дейін жария етуі тиіс. Және бір жаңалық, президент 5-10-20 атты жаңа бағдарлама ұсынды. Аясында елімізде бұрын соңды болмаған үй құрылысы жүреді. 15 миллион шаршы метр тұрғын үй салынады. 150 мың отбасы шаңырақты болуы тиіс. Бұл мақсатқа 390 миллиард теңге бөлінбек. 5-10-20-ға қызығушылық танытқандардың бірі Күлдария Қуатбекова, 16 жылдан бері тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшысы. Осы уақытқа дейін жинаған қаржысымен атаулы банк арқылы үй алған, енді баласына пәтер алуға ниетті. Сондықтан арнайы орталыққа келіп, жаңа тұрғын үй жобасы бойынша кеңес алды. Қазір мына 5-10-20 деген бағдарламаны естіп, содың кеңес алуға келген балама соны түсіндіріп жеткізейін деп, өзінің депозит счеты бар, сон жинаватыр, сол осы бағдарламаны ыңғайлы болса, сон менен ары қарай үй алғанға. Жақында үйленем дейді, сол семья болса, баспана болса деген мәселе ғой. Бұл мемлекеттік бағдарлама баспанаға мұқтаж жандар үшін үлкен мүмкіндік болмақ. Ол үшін міндетті түрде жергілікті атқарушы органда үй кезегінде тұруыңыз қажет. Яғни жеке пәтері барлар қатыса алмайды. Сондай-ақ тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде депозиті, сәйкесінше пәтер құнының 10% көлемінде жинағы болуы шарт. 5-10-20 бағдарламасы аясында бағдарламаны іске асыру бойынша іс-шараларды жүзеге асыруға бастады. Осы бағдарламада қарастырылатын бастапқы жарнасы 10%, жылдық пайызды 5%, 20 жылға дейінгі тұрғын үй жағдайларын жақсарту қарастырылған. Осы бағдарлама қатысам деген азаматтарға бүгіннен бастап тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен шот ашып және оны толықтыруға мүмкіншілік бар азаматтарда. Пилоттық жоба аясында салынатын үйлердің құны мен бір шаршы метрінің бағасы белгіленді. Елдің әр аймағында пәтерді бағалау көрсеткіші түрліше. Мәселен, бас қала Нұр-Сұлтанда бір шаршы метр 220 мың теңге болса, Алматыда 240 мың шамасында. Ал Алматы облысы орталығында шаршы метрі 160 мың теңгеге бағаланады. Пәтер құны 12 миллион теңгеден аспайды. Қазір үй алам деген азаматтардың сұрап білгісі келетіні көп. Сондықтан атаулы банк кеңесшілерінің жұмысы қызу. Екі-үш күн болса да 5-10-20 деген бағдарламаның шыққанына өте тұрғындарға тез таратылып, біздің Жилстрой банкінің Instagram парақшалары арқылы, Facebook-тар арқылы өте көп таралғандықтан сұранушылар да өте көп болып жатыр. Құлақтанған адамдар көп, райондардан өте көп жете алмай жатқандықтан, мына постблоктардан өте алмай жатса да телефонға бірде-бір тыным жоқ деп айтса болады. Барлықтарының білетін тек қана білгілері келгенде осы бағдарламамен қалай үй алуға болады. Ол үшін қанша уақыт жинақтау керек. Алматы облысында тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің 10 кеңес беру орталығы бар. Үшеуі облыс орталығында, қалғаны аудандарда. 90-нан аса кеңесші әр тұрғынның сауалына толыққанды жауап береді. Тіпті қазір бұл мекемеде 20 сәуірден бері видео банкинг қызметі де бар. Яғни тұрғындар кеңсеге бармай-ақ үйде отырып онлайн депозит аша алады. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жасұлан Шынгенже, Жетісу телеарнасы. Президент аянып жатқан жоқ. Дағдарысқа қарсы ұтымды шешімінің бірі жұмыспен қамту жол картасы. Орындалысына 1 триллион теңгеге жуық қаржы бөлгізді. Аз емес, жергілікті билік тиімді пайдалана білуі шарт. Басты мақсат жаңа жұмыс орындарын ашу. Алматы облысы авангард. 977 жоба жүзеге асырылмақ, 23 мың адамды жұмыспен қамтымақ. Қазір жұмыс күшінің теңгеріміне жедел мониторинг жүргізу қажет. Ол үшін облыстық штаб жұмыссыз азаматтардың тізімдерін жасады. Сондай-ақ объектілерді салу мен қайта жаңарту кезеңдеріне сай аудандарға жұмыс күшін жіберу кестесін әзірлеуде. Бүгінде 294 жоба бойынша 3000-нан аса жаңа жұмыс орны ашылды. Оның ішінде жұмыспен қамту орталықтары арқылы шамамен 1700 адам жұмысқа орналастырылған. 137 жоба бойынша 410 жұмыссыз жас іске тартылыпты. Біздің облысымызда бүгінгі күні 977 проекті жобаны жұмыспен қамту картасында іске асырады деп жоспарланған. Осы мақсатта 109 миллиард 222 миллион теңге қарастырылған.
Бағдарлама 4 бағыт бойынша жүзеге асырылады. Құрылыс күрделі жөндеу, ағымдағы жөндеу және қайта жаңарту. Оларға 137 әлеуметтік мәдени, 115 инженерлік көліктік инфрақұрылым нысаны, 25 елді мекендерді абаттандыру жобалары кіреді. Жалпы жүзеге асар жобалардағы қызметке құрылысшы, жол жөндеуші, электрик дәнекерлеуші мамандар қажет. Жобалар жаңағы жол жөндеу, күрделі жөндеуден өткізіп жатыр жолдарды. Ауылдағы, кіреберісті ауылдағы жолдар, тротуардар дегенде, қандай школдарды ремонттап жатыр, қайта жаңартып жатыр, салып жатыр. Міне Іле ауданында келетін болсақ, ол жерде не врачебный амбулатория салып жатыр. 24 школ облыс бойынша жаңағы күрделі жұмыстан, ағымдағы жұмыстан өтіп жатыр. Аталған бағдарлама аясында Талдықорғанда 530 жұмыс орны ашылады. 272 адам қалалық жұмыспен қамту орталығы арқылы жұмысқа жіберілмек. Құрылыс саласында істедік. Сол сварочный жұмыстар, жаңа дәнекерлі жұмыстармен айналыстық. Сол кәсібімізді жаңа адам санымен дамытып, арғаты дағы жұмыс жасай аламыз деген ойдамыз. Жұмыс жасауға жоспарымыз бар. Жұмыспен қамтудың жол картасын іске асыру халықты толғандыратын өзекті мәселелерді шешуге үлкен мүмкіндік. Сондай-ақ өңірдің дамуына одан әрі оң серпін береді. Медет Жұмабай, Евгения Присяжная, Жетісу телеарнасы. Дағдарыс доғарыс емес, үкімет жан-жақты қолдау шараларын қабылдап жатыр. Қолжетімді несие, көктемгі егіс науқанын жүргізу, жұмыс орындарын ашу үшін қомақты қаражат бөлінді. 700 мыңнан аса компания мен кәсіпкерлердің салық жүктемесі азайды. Олар 1 триллион теңгеге жуық қаржы үнемдеуге мүмкіндік алды. 2 миллионға жуық азаматтың несие төлеу мерзімі кейінге шегерілді. 1 миллионнан астам азаматқа азық-түлік пен тұрмыстық заттар үлестірілді. 4,5 миллионнан аса адам 42500 теңге көлемінде қаржылай көмек көрсетілді. Соңғысы төтенше жағдай режимі алынысымен тоқтатылды. Қазақстанда төтенше жағдай тоқтады, дегенмен карантин режимі әлі де жалғасатын болады. Сонымен қатар елдегі жағдайға байланысты берілген әлеуметтік төлемдер де тоқтайды. Жалпы мемлекеттік көмекті алуға 8 миллионнан аса өтініш түскен. Олардың 4,5 миллионы 16 наурыздан 15 сәуірге дейін жәрдемақыны алды. Төтенше жағдайдың екінші айы үшін әзірге 2 миллион адамға қаржы аударылған. Ал Алматы облысында дәл осы 42500 теңгені алуға 2 миллионнан аса өтініш түскен. Олар 1,5 миллионы қабылданбапты. Әлеуметтік сақтандыру қорынан әлеуметтік төлем жүзеге асырылды. Яғни Алматы облысы бойынша бүгінгі күнге дейін 659 мың адамға әлеуметтік төлем тағайындалды. 5300-іне бастапқы шешім шығарылды. Яғни бұндағы бастапқы шешім шығарылған бас себептері 4-ші жағдайға дейінгі мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына қатысушылығы есептелмеді, және де зейнетақы қорына аударымдар болмаған себебінен, және де екі немесе одан да көп үйімді жұмыс жасайтын, бірақ соның біреуінде тоқтап тұр болмаған себептен бастатып шешім шығарылды. Бүгінде талдықорғандық тұрғындар да әлеуметтік төлемнің екінші айдағы қаражатын алып жатыр. Бұл мемлекеттік көмек үшін Қазпочтадан арнайы есепшот ашқандардың қатары екі есе ұлғайған. Бүгінгі күнге дейін 122 мың адамға 42500 теңгесін бізден келіп алды. Осы күнге дейін 142 мың адамға біз шот аштық. Алмаған адамдардың ақшасын осы мамыр айында түскенін қазір күтіп отырмыз. Бәрі ашқан кісілердің бәрі ақшасын алады деген үміттеміз. Төтенше жағдай кезінде аймақтағы көптеген кәсіпорындардың жұмысы тоқтады. Сондықтан жеке кәсіпкерлер тарапынан да әлеуметтік төлемді алуға өтініштер түсті. Кәсіпкерлер тарапынан түскен сұранысты қала әкімі орынбасары басшылығымен құрылған арнайы штаб қарады. Әлеуметтік төлемді алу үшін қала бойынша 38 мыңнан астам жеке кәсіпкерлермен және өзіндік жұмыспен қамтылған азаматтар штабқа жүгініп өздерінің әлеуметтік төлемдерін алып жатыр. Одан басқа 22 штаб отырысында 921 жұмыс берушінің арыздары қаралып, 2449 адамға төлемдер тағайындалған. Бүгінгі күні бірінші кезекпен 42500 теңге төлемді 45 мыңнан астам адам алды. Екінші кезекпен 18 мыңнан адам алып отыр. Сонымен қатар мемлекет тарапынан қаржылай көмектен бөлек азық-түлік топтамасы ретінде де қолдау көрсетілді. Қауіпсіздік пен карантинге қойылатын талаптар үшін бұл көмек 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде ақшалай баламаға ауыстырылғаны мәлім. Мемлекет басшысының тапсырмасымен ол санаттағы азаматтар
кеңейтілді. Яғни ол жерге біріншіден екінші, үшінші топтағы мүгедектігі бар азаматтар кірді. Және де мүгедек балалар, және мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған ата-аналарға, сонымен қатар жұмыспен қамту орталықтарында тіркелген жұмыссыздар кіретін болды. Оларды барлығына бүгінгі күнде 110 мыңнан астам азаматқа 607 миллион теңге төленді. Тұрғындар үшін мемлекеттік көмек тек осымен шектелген жоқ. Коммуналдық шығындарды өтеу үшін 15 мың теңге көлемінде қолдау қарастырылған. Бүгінде Алматы облысында дәл осы көмекті алуға 12 мыңнан астам өтініш түсіпті. Меруерт Қыдырбайқызы, Гүлмира Темірғалиева, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Онлайн үрдісі орнығатын сыңайлы. Президент енді үкіметтің, министрліктердің, әкімдіктердің түрлі жиындарын қашықтан өткізуді ұсынды. Қажетсіз рәсімдер, келісімдер, кеңестер өткізіп, уақытпен қаражат шығындауға тыйым салды. Білім саласында цифрландыру ісін аяқтауды талап етті. Білім мазмұны қолжетімді әрі интерактивті болуы керек. Осыған орай студенттер мен оқушыларды қашықтықтан оқытудың әдістемелерін әзірлеуге тапсырма берді. Оңтайлы болсын деді. Алматы облыстық білім басқармасының басшысы Майгүл Омарова да президенттің бұл талаптарын қуана құптап отыр. Онлайн білім үрдісінің сапалы жүруіне ата-аналардың да ролі зор екендігін айтады. Оларды ортақ мүддеге ынталандыру мақсатында отбасы күнінде балаларының сабақтары үздік деген 25 жанұяны құттықтап қайтты. Талдықорғандық Ақмарал Дөңбаева 8 баланың анасы, бесеуі мектепте оқиды. Барлығы өз сыныбының алды. Күн сайын олардың қашықтықтан білім алуы ата-ананың жіті назарында. Әрбір мен жеке-жеке жұмыс істеп, ұстаздардың дәрістерін түсініп қабылдауына баса мән береді. Ол онлайн білім алудың өз қызығы мен шыжығы болғанын айтады. Сабақ жағына келетін болсақ, ешқандай қиындық болған жоқ. Себебі өзімізде біз енді бұрыннан компьютер қолданамыз. Мұғалімдердің қолдауымен өттік күнделік. Кезетімізді, зомымызды үйрендік. Балаларым менің өзі жақсы оқиды. Мектепте белсенді қатысамыз. Грамоталарымыз бізде өте көп. Балаларым лагерға барса да, еш уақытта грамотасыз үйге келмейді. Пандемияға байланысты қашықтықтан оқыту жүйесін ата-аналар қорқынышпен қабылдаған рас. Әсіресе салмақ көп балалы жанұяларға түсті. Бірнеше оқушысы бар отбасыларға онлайн білім алу оңайға соқпағаны анық. Ақмаралдың ұстаздар қауымына қолдау білдіріп, оқытудағы бірлескен жұмысы елеусіз қалмады. Облыстық білім басқармасы басшысы Майгүл Омарова батыр ананы мерейлі мерекемен құттықтап, алғысын жеткізді. Үлгілі отбасыға ең құнды сыйлық Жетісу жайлы жазылған кітаптарды табыс етті. Тоздай, сіздерге бас еп алғыс айтамын. Ивановтар отбасы да бұл күні арнайы алғыс хатқа ие болды. Төтенше жағдай кезінде 10 балалы отбасы мемлекеттен компьютерлік құрылғылармен жабдықталған. Отанасы арнайы келген топқа алғысын қайта-қайта жаудыруымен болды. Балаларының білім алуына қолғабыс еткеніне ризашылығы шексіз. Ивановтар сияқты карантин кезінде 10 мыңнан астам оқушыға уақытша пайдалануға компьютер таратылған. Бұдан бөлек отбасы күні қуаныш тұғырынан жетісулық 23 әулет көрінді. Карантин байланысты оларды Майгүл Омарова бейне байланыс арқылы марапаттады. Қиын кезеңде шәкірттердің білім нәрімен сусындатуда ұстаздарға қолдау білдіргендері үшін өз алғысын жеткізді. Қашықтықтан оқыту барысында бұл балалар үйде оқығандықтан ата-ананың ұстаз болуына бірге тура келді. Себебі ұстазбен бірге байланысқа тек қана оқушы емес, қасында отырған атасының, ата-ананың да қолдауы үлкен әсер етті. Ұжымға ата-аналардың қолдауы ол үлкен қажеттілікті еткен болатын. Сондықтан біз шексіз ата-аналарымызға бізбен бірге тәлім тәрбие беруге көмектескендері үшін құттықтауды жөн көрдік. Айта кетейік, қазіргі таңда облыс бойынша 411 мыңнан астам оқушы қашықтықтан білім алып жатыр. Олардың сабағы жылдағыдай 25 мамырда аяқталмақ. Амина Құдайберген, Жай Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Отан отбасынан басталады. Қай заманда да
қоғамды топтастыру үшін ең әуелі отбасын нығайту керек деген екен Қытайдың ұлы ғұламасы Конфуций. Елдегі тұрақтылық жемісі соңғы 10 жылда елімізде 1,5 миллионнан аса жұп шаңырақ көтеріпті. Бірі Шынтайыптар әулеті. Отбасылық өмірдің алғашқы 10 жылдығын тату-тәтті өткерген жұп отбасы күнінде тағы да бір қуанышқа кенелді. Екінші сәбилі болды. Өзгелерден ерекшелігі неде дерсіздер? Отанасы әйгерім жыл бұрын ғана бауырын толық ауыстырған еді. Күрделі отадан оңала сала дүниеге торсық шеке ұла келді. Әлуде бір кездесетін оқиға. Әке көңілі алып ұшып тұр, ең бақытты шақ. Өмірінің жаны мен мәні осы қос қуанышы. Әріптесіміз жары мен ұлының жолын тосып, құшағына алғанша асық. Жанын шүберекке түйіп, дәл осы күнді көп күтті, көп тіледі. Мен бұл күнді өте көп күттім. Көңілім өте көтеріңкі, қуаныштымын. Енді ұлым қолыма қашан келеді деп міне асыға күтіп отырмын. Армандарым да орындалды. Мынау енді отбасы күні мерекесіне шықпасыз келгеніне де бір жағынан шаттыққа бөленіп тұрмын. Елімізде 20-ға жуық ана бауыр ауыстырып күрделі ота жасатыпты. Медицина қанша дамыған десекте, бұл қадам тәжірибеде қауіпті әрі сирек жағдай. Айгерімде сол қауіпті бастан кешті. 2017 жылы дәрігерлер оған бауыр циррозы деген диагноз қояды. Сол кездегі өмірін сақтап қалудың жалғыз жолы ағзасын ауыстыру. Бұл ауру мен үшін көп деген армандарымның ма балта шапты десем де болады. Бала сүйі тағы да бір тал бала мен ғана қалам ба деген ой еш уақытта мені жаңағы санамнан кеткен емес. Бірақ Алланың құдіретімен Алла Тағала жаңағыдай былтырғы жылы аяғым ауыр екенін білдім. Өте қуандық. Отадан кейінгі өмір әйгерімді мүлде өзгертті. Жақсы жағына әрине талайғы тілеуі орындалып, ана атанды. Қуанышпен қауіп үстінде жүріп, екінші перзентін өмірге әкелді. Дәрігерлер шектеуіне қарамастан, жолдасы екеуі сан қиындықты бірлесе жеңді. Осы батылдық үшін мен әйгерім алдында басым дейім. Шынымен де тұңғыштарына серік, ерал деп серік. Серігін дүниеге алып келді, інісін ертең арқа сүйер. Ары қарай да мен ойлаймын, осы батылдығыммен ары қарай да әлде үбірлі шүбірлі болып көп балалы отбасылық қатарынан қосылады деген сенімдемін мен әйгерімнің. Қуаныш бөліссең көбейеді. Бүгін толығып жатқан жанұяға бізде шаттық еселене берсін демекпіз. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ерлік білекте емес жүректе. Дәурен Жарқынбеков есімді бозбала аптада 3 жасар бүлдіршінді ажалдан арашалап қалды. Текеліде оқыста суға құлап кеткен кішкентай Нисаны құтқарып анасына табыстады. Күні кешегі оқиға дәл осы Қора өзенінде болған. Табаны таяз, суы тізеден ақ келеді, бірақ тау суының ағысы қатты. Нартас, қойтастарды домалатар арыны шынашақтай бүлдіршін ересектерді де ағызып әкетеді. Нисада Қораның көбігіне көміліп бара жатқан. Кешкілік 6:30 шамасы Дәурен досымен саябақта жүрген, кенет су бетіне ағып бара жатқан кішкентай қызды көзі шалып қалады. Алғашында жай ғана қуыршақ екен деп сенбестік танытады. Алайда секем ойымен судың суықтығы мен өзеннің тереңдігіне қарамай жалма-жан суға секіреді. Түстім де қыздың артына қарай жүгірдім. Суға секіріп едім, қызды ұстай алмай қалдым басында. Одан кейін шығып қайтадан төменге қарай жүгірдім. Төменге қарай жүгіріп судың ортасына кіріп қыздың шашынан тартып ұстап алдым сол кезде. Қарасам, кішкентай қыз екен, 3 жасар. Қызға қарасам, ессіз болды. Қызды көтеріп алып шықтым. Көтеріп алып шыққаннан кейін пульсін тексеріп көрейін деп, пульсін тексерсем, пульсі бар екен. Осылайша санаулы секундта Дәурен бейкүнә періштені ажалдан құтқарды. 3 жасар Ниса болса қазір ата-анасының жанында, жағдайы тұрақты, еш қауіп жоқ дейді дәрігерлер. Үй маңында ойнап жүрген баладан қалай көз жазып қалғанын анасы да білмейді. Қызымен қайта қауыштырған жас батырға айтар алғыстары бөлек. Алғыс айтамыз. Осындай мықты-мықты жігіт болып жүре берсін. Көп-көп рахмет отбасымыздан біздің қызымызды құтқару үшін. Солай.
Дәуреннің көзсіз ерлігі ескерусіз қалмады. Қалакімі Бақтияр Өнербаев жас батырға риза болып, алғыс хатын табыстады. Алдағы уақытта қаланың құрметті азаматы атағына ұсынбақшы. Енді жастардың арасында Текелі қаласындағы ең бірінші құрметті азаматы деген атаққа ұсынайын деп отырмын. Егер шында да тағы 1-2-3 секунд суға ақып кететін болса, қыз біз кешіп қалатын едік. Себебі судың өзі мұздай, суды гүрілдеп қатты ағып жатыр. Ағыны қатты, сондықтан Дәурен шында да өте үлкен марапатқа лайық азамат. Сондықтан біз Текелі әкімшілігі осындай ұсыныс жасап отырмыз. Қамшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Текелі қаласынан. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Алдағы аптада жаңалықтар ауаны оңалғай. Ораза қабыл болсын. Жексенбіде жүздескенше.